Қайырлы күн, достар! Біз бүгін Пиндуодуо сайтындағы Дуодуо кошелегін қалай өшіруді үйренетін боламыз. Дуодуо кошелегін не үшін өшіру қажет десеңіз, кейбір жағдайда сіз возврат жасаған кезде ақша өзіңіздің картаңызға емес, сол кошелекқа кетіп қалуы мүмкін. Ал ол кошелекті тек Қытай халқы ғана қолдана алады. Пиндуодуоға кіресіздер, жеке кабинетке кіреміз, осы карта тіркейтін жерді басамыз, настройканы басасыздар, мына соңғы жазуға кіресіздер, мынау екінші сұрақ белгісімен тұрған жазуға кіреміз, осы көк жазуды басасыздар, екіншісіне белгілейміз, осыны басамыз және осыны басасыздар. Сіздерде Дуодуо кошелегі осылай өшетін болады. Ақпарат пайдалы болса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Жаңа ақпараттар шығарып отырамын. Егер Пиндуодуоға байланысты бір сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде комментарийға жаза кетіңіздер, жауабын бірге табатын боламыз. Және егер менің түсіндіруім немесе менің айтқан сөздерім түсініксіз болса, оны да комментарийға жаза кетіңіздер. Бұл нәрсемен мен міндетті түрде жұмыс жасаймын.